Қыт-қыт етеді, кезіп жүріп көшені, жата қалса орнына, ақ доп тастап кетеді. Бұл не? Тінтуірмен көрсет. Дұрыс. Тауық сөзіне дыбыстық талдау жаса. Бірінші дыбысты бөлек алып айт. Т. Т дыбысы созылмайды, кедергіге ұшырап барып шығады. Ол дауыссыз дыбыс. Оны көк бояумен бояймыз. Тағы да қандай сөздерде т дыбысы бар? Назар аудар. Түйе, тырна, тауық, тиын, тау, тікұшақ, тас, тамақ, топырақ, таңқурай, тоқылдақ, тасбақа, теңіз, шахмат.